Фатима Мамырбековна, туған күніңіз құтты болсын. Әрқашанда ортамызда күліп ойнап жүре беріңіз. Сіз мен үшін ұстазсыз, анасыз. Ал қыз анасына не тілейді? Әрине, тек қана жақсылық. Біз сізді жақсы көреміз, әрқашанда құрметтейміз, мақтан тұтамыз. Отырыстарда сағынышпен еске аламыз. Бақытты болыңыз, ғұмыр жасыңыз ұзақ болсын. Әрқашан арамызда өйстіп күлімдеп жүре беріңіз. 18 мың ғаламның жақсылығын тілеймін. Жасыңыз ұзақ болсын. Ең бастысы, денсаулығыңыз мықты болсын. Бүкіл берген біліміңізге, жылуыңызға үлкен рахмет. Шаңырағыңыз бақытқа толы болсын, армандарыңыз орындала берсін. Қазақта бар небір қыздар рухты, соның бірі Ақсуатта туыпты. Өрлігімен ақылы сай көркіне, Фатима апай намысымен уытты. Кербездерсің, кер миықтай керілген, бір бойына бар сымбаттық берілген. Сол сұлулық үлескен ай қайсармен, ал батырлық мейірімге телінген. Бой бермеген тауқыметке ордалы, өжет жүрек мұңлылардың қорғаны, ығысады қаһарынан қырсыздар, қандай жақсы сіздей жанның болғаны. Пайымдаттың хабарына жұртыңды, ток-шоуменен сүйсіндірдің ұлтыңды, шәкірттерге тірек болған аруана, көңіл сыйы деп қабылда бұл жырды. Бөрте немереміздің тілегі. Фатима апа, өмір жасыңыз ұзақ болсын, аспаныңыз ашық болсын, жолыңыз ашық болсын. Ауырмаңыз, зор денсаулық тілеймін, бақытты болыңыз. Фатима апа, әдемі болыңыз, қартаймаңыз, өмір жасыңыз ұзақ болсын, аспаныңыз ашық болсын.